Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Баршаңызға қайырлы кеш! Бүгінгі видео тауықтарымыз жөнінде болмақ. Жаңадан алып келген тауықтарымызды сіздерге көрсететін боламыз. Бұрынғы қора, бұрынғы деп, жаңадан салып жатқан қораның төбесі біткен жоқ әлі. Сол себепті тауықтардың барлығын бірге қосып жібердік. Біздер адлер породасын алып келдік. Міне, адлер породасы. Әне тұрған әтеші анау, әне, көріп отқан шығарсыздар адлер әтешін. Адлер әтеші жас, сол себепті кішкене қашқақтап жүр. Ертең, Алла бұйыртса, екеуін, екі әтешті өздеріне тауықтарын береміз. Анаған 10 тауық, анаған 10 тауық қылып бөлгеннен кейін ары қарата жақсы болып кетеді деген ойдамыз. Енді пока бұлар қораға үйренісу керек, стресс болып жатыр бұларда қазір. Сол себепті осы конкурс аяқталды, айтпақшы. Бұйыртса, кім жеңгенін анықтайтын боламыз ауылға барғасын.